Сәлеметсіз ба? Сабақты жүргізудің Қарағанды техника университетінің физика кафедрасының доценті, физика-математика ғылыми кандидаты Сәлкеева Жанка Решина. Практикалық сабақтың тақырыбы электромагниттік индукция. Осы сабақ барлық мамандықтар үшін арналған. Сабақтың алдында біз сабақтың мақсатымен танысамыз. Сабақтың мақсаты бірінші электромагниттік индукция және өзара индукция құбылыстарын таныстыру, екінші Максвелл теңдеулері не екенін қарастыру керек. Практика сабақтың жоспары: бірінші Фарадей заңы, электромагниттік индукция құбылысының іргелі заңы; екінші магнит ағыны, оның өзгеру себептері; үшінші өздік және өзара индукция құбылысының жекеленген түрлері; төртінші трансформатор не екенін қарастыру керек; бесінші есептерді шығару. Әр практикалық сабағында біз өткен материалдарды бекітеміз және сол алынған осы берілген заңдар бойынша тақырып бойынша есептерді есептер арқылы алған білімдерімізді бекітеміз. Дәріс сабағында біз электромагниттік индукция не екенін қарастырдық, кім бірінші ашқан, өзара индукция не екенін, сол алған білімімізді енді практика сабағында бекітеміз. Бірінші электромагниттік индукция не екенін қарастыру керек, ол Фарадей тәжірибелерін қайталау арқылы. Өйткені электромагниттік индукция дәріс сабағында біз қарастырғанда айттық, ол тәжірибе арқылы ашылған, Фарадей кезінде ашқан. Сол тәжірибелерді мынау берілген схема арқылы қайталау керек. Магнит арқылы гальванометрді неге тоқ көзі болмаса жүр, тоқ пайда болады, не болмаса міне екінші катушкада тоқ көзі жоқ, бірінші катушканы өзгергенде тоқ неге мында тоқ, қалай тоқ пайда болады, соны анықтау керек. Және мында да көріп тұрмыз, тұрақты тоқты жібергенде бірінші катушка, екінші катушкада тоқ пайда болады. Оны да осы Фарадей ашқан электромагниттік индукция арқылы қайталау керек. Екіншіден Фарадей заңын қарастырғанда міне негізгі формула электромагниттік индукция құбылысын қарастырғанда мына DF деген не, ол магнит ағының индукция электромагниттік электроқозғалушы күш қалай пайда болады, соны қарастырамыз. Мында неге минус пайда болады, оны Ленц ережесін қайталау керек, оны анықтау үшін. И осы заңдарды мына N дегеніне, ол орам саны катушканың, мында неге магнит ағының өзгеру күшейгенде индукция электроқозғалушы күш азаяды, и керісінше азайғанда магнит ағының жылдамдығы электроқозғалушы күш ұлғаяды. Және келесі біз қарастырғанда лекцияда міне өткізгіш қозғалғанда магнит өрісінде электромагниттік индукция құбылысы пайда болады. Сонда электромагниттік индукция электроқозғалушы күші, индукция электроқозғалушы күші осы формуламен анықталады. Қалай пайда болады, міне мынадан көрініп тұр. Мұнда қарастырғанда білу керек, міне магнит индукция мен өткізгіштің өткен ауданы осы жағдайда бір-біріне перпендикуляр. Өткен аудан міне сондағы өткізгіштің L, V жылдамдықпен қозғалады, міне формулада пайда болғанда қалай пайда болады, соны қарастыру керек. Және электромагниттік индукция арқылы тоқ қалай пайда болады, оны да қарастыру керек. Міне
рамка магнит өрісінде айналғанда онда тоқ қалай өзгеретін, қалай магнит ағын өзгергенде электр қозғаушы күш қалай пайда болады, оның формулаларында қарастыру керек. Альфа бұрышы міне ол магнит индукциямен нормальдың ара қашықтығы екенін білу керек. Және бұрыш ол омега Т, осыған назар аудару керек. Осы тақырыпқа контурдың және соленоидтің индуктивтілігі кіреді. Индуктивтілік дегеніне қалай пайда болады, өлшем бірлігі және соленоидтің индуктивтілігі қалай табылады, міне мына формулаларды қайталау керек және анықтау керек. Мю деген не, мю ноль деген не, N, L, S осы не көрсетеді екен, осы әріптер оны білу керек. Келесі дәріс сабағында қарастырған ол өздік және өзара индукция құбылысы. Өздік индукция міне өткізгіштің өзінде пайда болады, тоқ күші өзгергенде. Мына схема арқылы анықтауға болады, тоқ кілтін қосқанда, тоқ өсе басқанда қай бірінші шам, не екінші шам бірінші жана ма, и кілтті ажыратқанда қай шам бірінші сөнеді. Осы құбылысты өздік индукция арқылы анықтауға болады. И өздік электрқозғаушы күшінің формуласы міне көрсетілген, оны да қайталау керек. Электромагниттік индукция қарастырғанда біз не дедік, магнит ағыны арқылы пайда болады электромагниттік индукция, сондықтан магнит өрісі пайда болады. Магнит өрісі болмасын, оның магнит өрісінің энергиясы қалай пайда болады және магнит өрісінің көлемдік тығыздығы қайталау керек. Міне үш формула қалай пайда болады, оларды да өздерің шығарып көрсету керек. Осы электромагниттік индукцияны қарастырғанда біз нәтиже қорытынды жасағанда нәтижесі ол Максвелл теңдеулері. Максвелл теңдеулеріне төрт теңдеу кіреді. Ол не көрсетеді? Ол электр өрісі мен магнит өрісінің тығыз байланысын көрсетеді. Сондықтан осы төрт формулаларды қалай байланысқан екен, соны қайталайсыңдар. Енді айтып кеткенде осы тақырыпты қарастырғаннан кейін оны бекіту үшін есептерді шығару керек әрине. Есептер жаңағы өткен формулаларды пайдаланамыз және алған білімімізді пайдаланамыз. Сонымен бірінші есептен бастаймыз. Индукция 0,1 тесла бір текті магнит өрісінде, ұзындығы 10 сантиметр, өткізгіш қозғалады. Өткізгіштің қозғалу жылдамдығы 15 метр секунд және ол магнит өрісінде перпендикуляр болып бағытталған. Өткізгіштегі индукцияланған электр қозғаушы күш неге тең? Бірінші берілген жазу керек. Есепті оқығанда назар аударыңдар берілгендеріне. Мында берілген индукция векторы 0,1 тесла, ұзындығы 10 сантиметр. Оны қарқаралық жүйеге айналдырамыз. Ол 0,1 метр, 0,1 метр және жылдамдығы 15 метр секунд. Табу керек электрқозғаушы күшін. Сонымен электрқозғаушы, индукция электрқозғаушы күш әрине ол Фарадей заңы бойынша анықталады. Фарадей заңы бойынша электрқозғаушы күші үлкен минус dv бөлінгенде t, dv бөлінгенде t ол магнит ағынның өзгеруі жылдамдығы, былай айтқанда магнит ағыны ол bds. ds біз алдында өткізгіш қозғалғанда көрдік. ds дегеніміз ол
өткен өткізгіштің өткен ауданы ол тен L, DX, L ұзындығы, DX өткен жолы. Ал DX бөлінгенде де ол жылдамдық береді. Осыдан электроқозғаушы күш, индукция электроқозғаушы күш орын-орына қойса, онда ол өткеніне де бөлінгенде де жылдамдық береді. Сонда қалғаны B, L и V. И минус ол лен саны бойынша. Мынау минус. Сонда электроқозғаушы күші модуль бойынша ол тен. Міне осы санға тең болады. Екінші есепті қарастырсақ, ол индукциясы 0,105 тесла, магнит өрісінде ұзындығы 1 метр стержень, 20 радиан бөлінген секунд тұрақты бұрыштық жылдамдықпен айналады. Айналуы стерженнің ұштары арқылы өтеді де, магнит өрісінің күш сызықтарына параллель болады. Стерженнің ұштарында пайда болатын индукцияның электроқозғаушы күшін табу керек. Сонымен табу керек электроқозғаушы күшін. Индукция қайтадан мен эпсилон астында етіп берілген индукция векторы ұзындығы және бұрыштық жылдамдық омега әріппен берілеміз, ол 20 радиан бөлінген секунд. Стерженнің әрбір айналысында стерженді қиып өтетін магнит ағыны ол тең BS форма бойынша, ал BSS мында айналғасын ол шеңбер, шеңбер сонда оның ауданы PL квадрат. Мында L ол стерженнің ұзындығы, ол радиустың ролін ойнайды, сонда форма PR квадрат, ауданы бізде PL квадрат болады. Егер стержен ню айналым секунда жасайтын болса, ню ол жиілік, бізде омега білеміз форма бойынша ол 2 пи ню. Сонда міне электроқозғаушы күш ол тең F міне көріп тұрмыз, B пи L квадрат. Жиілігі ню болса, ньюға көбейтеміз. Ню ол өткен омега тең 2 пи ню, сонда ню тең омега бөлінген 2 пи. Мұнда пи мен пи қысқарады, қалғаны b l квадрат омега бөлінген l. Мұндағы омега ол айналудың бұрыштық жылдамдығы. И енді сан мәндерін орнына қойсақ, онда міне мынау шама шығады. Эпсилон тең 0,5 вольт электроқозғаушы күш. Тағы бір есепті қарастырайық. Ол индукциясы 0,1 теслаға тең магнит өрісінде мыс сымынан жасалған квадрат рамка қойылған. Сымның көлденең қимасының ауданы 1 мм квадрат, рамканың ауданы 25 см квадрат. Рамканың жазықтығына түсірілген нормаль өрістің күш сызықтарын бойымен бағытталған. Магнит өрісі оғалып кеткен уақытқа, оғалып кеткен уақытқа рамканың контурынан қандай электр мөлшері өтеді? Электр мөлшері дегеніміз ол заряд. Зарядты табу керек, берілгенін жазамыз. 1 мм квадратты оны әрине ол метр квадратқа айналдырамыз. 10-6 дәреже метр квадрат. Сантиметр квадратты да метрге айналдырамыз. Ол 25 көбейтілген 10-4 метр квадрат. Мұнда сым болғасын, сымның жасалған дегесін біз оны меншікті кедергісін, меншікті кедергісі 1,7, 10-8 дәрежесі 10 метр, оны кестеден аламыз. Рамкадағы индукцияланатын электр мөлшері мынаған тең болады. Ол формула, мына формуланы жазып алыңдар, ол берілген формула, ол міне заряд тең минус 1 бөлінген R түбір асты DF, F магнит ағыны, F бөлінген F егеге дейін келетін интеграл, R дегеніміз ол кедергі. Интегралды ашсақ, ол минус 1 бөлінген R, F2 минус F1. Мұндағы F1 рамканы бірінші қалпындағы, одан өтетін магнит индукцияның ағыны F2 рамка айналғанда, екінші
қалпындағы одан өтетін магнит индукцияның ағыны. Бастапқы кезінде F1 0-ге тең болады. Ал кедергі, рамканың кедергісі R тең ро L бөлінген S1. Сонда L дегеніміз ол рамка квадрат, оның ұзындығы 4A, A дегеніміз ол рамканың қабырғасы. Сонда L тең 4A, S1. Осыдан А-ны қалай табамыз? А ол міне ротор, А ол түбір асты, S2, S2 ол рамканың ауданы берілген, сондықтан қабырғасын біз осыдан табамыз. Түбір асты S2 бөлінген S1. S2 рамканың ауданы және S1 сымның көлденең қимасының ауданы. Магнит ауданы теңдігі S2 болғандықтан онда ақырында мынаны орнына қойсақ, міне мынау формула шығады. Және сан мәндерін орнына қойсақ, заряд тең 0.074 көбейтілген 14 дәрежесі болды. Төртінші есеп, қимасы 1 мм квадрат мыс сымнан жасалған квадрат рамка магнит өрісіне қойылған. Магнит өрісіне индукциясы B тең B0 синус омега Т заңы бойынша өзгереді. Мұнда B0 ол тең 0.01 Тесла. Омега ол 2π бөлінген период, ал период тең 0.02 секунда. Рамканың 25 см квадрат, рамканың ауданы. Рамканың жазықтығы магнит өрісінің бағытына перпендикуляр болып келген. Мыналардың рамка пайда болатын индукция электрқозғаушы күшін, рамка арқылы өтетін ток күшін, рамкадан өтіп шығатын магнит ағынның уақытқа тәуелділігі болатындығын және олардың ең үлкен мәндерін табу керек. Соны берілген жазамыз. Міне, қимасы 1 метр квадрат, ауданы S1. Магнит индукция міне осы заңмен өзгереді, B0 синус омега Т, B0 берілген, период берілген, и рамканың ауданы 0.25 сантиметр квадрат. Мынау мыс сымның қимасы. Мыс болғасын қайтадан білу керек. Алдындағы есепте біз алғанбыз, ол меншікті кедергі, оны неден аламыз? Кестелеміз. Сонда магнит ағыны келесі формула табылады. F тен BS, B тен B0 синус омега Т заңын өзгереді. Осыдан F тен не орнына қоямыз, B0 синус омега Т, S не S талдына жібереміз. Сонда B0S синус омега Т. Енді сан мәндерін орнына қойсақ, мынаны аламыз, магнит ағыны табамыз. Магнит ағыны тен 25 көбейтілген 10 минус 5 дәреже, 6 дәреже синус 100 π Т. Ағының максимал маңы ол синус 90 градус кезінде болады. Сонда синус 90 градус бірге тең. Сонда мынаған синус бірге тең боласын. Максимал маңы ол 25 көбейтілген 10 минус 6 дәрежесі вебер. Рамкада пайда болатын индукция электрқозғаушы күш формула бойынша эпсилон тең минус дэ бөлінген дэ тэ. Екіншіден, D бөлінген ДТ ол магнит ағыны бірінші туындысы. Магнит ағыны алтындағы формуланы өзгергесін, сонда оның туындысын аламыз. Туынды бойынша ол тең минус B0S, алтында синус омега Т болғансын, синус косинус омега Т берет. Аргументтен туындысын алсақ, омега алтына шығарамыз. Сонда орнына қойсақ, сан мәндерін максимал мәні 7.85, 10-3 дәреже вольт. Рамка арқылы өтетін ток күшін табамыз. Ом заңы бойынша ол тең эпсилон бөлінген R, R кедергі, кедергі тең ро, ро, L бөлінген S1. S1 ол мыс сымының ауданы. S ол рамка, рамка тең S2 рамка A квадрат, содан A тең түбір асты S2 5 сантиметр. Ұзындығы ол периметр арқылы 4А. Сонда 20 сантиметр, сантиметр метрге айналдырамыз, орнына қоямыз.
сонда тоқ күші міне осы формула А, осы формулаға тең болады. Өйткені эпсилон міне мынау формуламен табылады. Вот минус 2 бүтін 3 косинус 100 пи, а пите максимал мағына міне минус 2 бүтін 3 ол максимал мағын. Негізгі есептерді біз қарастырдық. Енді тапсырма осы есепте, осы есептерге қарап есептерді номерлерін аласыңдар. 11-да 119, 11-да 122, 11-да 113, 11-да 131, 11-да 132. Мынау жақсыда 6 деген, 6 дегеніміз ол есептің номері, оны қарайсыңдар әдебиеттер тізімі бойынша. Және сөз бақылау тапсырмаларын, оны сөз дегеніміз ол студенттер өздік жұмысы сұрақтарын қарастырамыз. Міне мына сұрақтарға жауап табасыңдар, іздейсіңдер лекциядан, кітаптардан қарап, оқулық арқылы. Және келесі есептерді шығару керек. А есептер, А дегеніміз ол оңай есептер, жеңіл есептер, былай айтқанда бір формуламен шығаратын есептер. Б есептері кішкене күрделеу, 2-3 формула арқылы шығаратын есептер. Мында жаңа есептерге қарап, сол есептер арқылы шығарасыңдар. И негізгі әдебиеттер тізімін қарастырыңдар. Жаңағы айтқан E6 дегеніміз, ол Валькенштейн жалпы физика курсының есептері жинағы, осы жинағы арқылы жаңа есептерді тауып шығарасыңдар. И қосымша әдебиеттер тізімі бар, осы оқулықтар біздің кітапханада бар, соларды алып электрондық түрде де бар, соларға қарап жаңағы тапсырманы дайындау керек. Тапсырманы дайындағасын оны жазып мұғалімге жіберу керек. Осымен сабақ аяқталды. Назар аударғаныңызға рахмет.